14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم құрметті қадірлі көрермендер. Аллаху субхану ва тааля адам баласына шексіз нигматтарды берді. Сол нигматтардың ішіндегі ең үлкені ол адамға берген ақыл, адамның жүрегі, адамның тілі, көруі, естуі, іс білуі. Аллаху субхану ва тааля айтады: والذي جعل لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون الله سبحانه وتعالى сендерге есте тұрған құлақ көре тұрған көз және де жүрек берді сендер аз шүкір қыласыңдар дейді. Момын адам көргеннен есіткеннен ғибрат алу керек. Момын адам Құран-ы Кәрімді оқу керек, аспандар мен жерге қарау керек, бұларды пікір қылу керек. Аллаһ субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде айтады: "Ва илахукум илаху вахиду ла илаха илля хуар рахману рахим." Сендердің илахтарың, тәңірлерің бір ғана Алла, одан өзге ешбір илах жоқ. Ол рахману рахим, яғни бұл дүниеде аса қамқор, ерекше мейірімді. Осы аяттан кейін Рәбіміз бізді аспандар менен жерді жаратқанын айтады. Осы жөнінде бізді пікір қылуға Рәбіміз шарлайды. Рәбіміз айтады: "Инна фи хорқи самавати вал ард ва ихтилафи лейли ван нахари вал фулки лати таджри фил бахри бима янфау ан-нас ва ма анзара Аллаху минас самаи мин маин фахья бихил арда баъда маутиха ва басса фиха мин кулли даббати ва тасрифи рияхи вас сахаби мусаххари байнас самаи вал ард ла аяти ли қауми яъқилун." Осы аяттарды айтатын болсақ, әлбетте аспандар менен жердің жаратылуында, кеше мен күндіздің алма кезек ауысуында, адамдардың пайдасы үшін теңіздерде жүрген кемеде Аллаху субхану ва тааля аспаннан жаңбыр жаудырып, оменен өлі жерді қайта тірілтуінде және де онда әр түрлі жан жануарды жаратуында, аспандар менен жердің арасында бойсынылған бұлттардың кезуінде, желдердің есуінде ақылды адамдар үшін Алланың бар екеніне, бір екеніне дәлелдер бар дейді. Яғни міне құрметті көрермендер, міне Аллаһу субхану ва тааля аспандар мен жерді жаратты. Кеше мен күндізді алма кезек ауыстырды. Және де теңіздерде кемелердің жүруіне мүмкіндік берді. Аллаһу субхану ва тааля аспаннан жауын шашынды жаудырып, өлі жерді қайта тірілтіп, ол жерде жан жануарды тарқатты. Аспандар менен жердің арасында бұлттарды жүргізді. Аллаһу субхану ва тааля рахмат менен желді естірді. Осы нәрсенің бәрін пікір қылған адамға Алланың бар екеніне, бір екеніне дәлелдер бар. Момын адам Аллаһу субхану ва тааляның құдіретінің әсерін пікір қылады. Рәбіміздің берген нигматына шүкір қылады, Аллаһ тааланы зікір қылады. Біз Рәбімізді зікір қылуымыз керек. Жаратылысты пікір қылуымыз керек. Құдайдың берген нигматына шүкір қылуымыз керек. Мына Құран-ы Кәрімге қарасақ, Аллаһу субхану ва тааланың аяттары бір-бірін қолдап, қуаттап келеді. Али Имран сурасында да Рәбіміз айтады: "Инна фи хорқи самавати вал ард ва ихтилафи лейли ван нахари ла аяти ли улил альбаб." Әлбетте аспандар менен жердің жаратылуында, кеше менен күндіздің алма кезек ауысуында ақылды адамдар үшін дәлелдер бар. Яғни Алланың бір екеніне, бар екеніне, оның құдіретті екеніне көрсететін дәлелдер бар. Ондай ақылды адамдар қандай десек, "Әлләзина язкуруна Аллаха қияма ва қуда ва аля джунубихим ва йатафаккаруна фи халқи самавати вал ард." الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Олар отырғанда, олар тұрғанда, отырғанда, жатқанда Аллаһ тааланы еске алады. Яғни момын адам әр дайым Аллаһ тааланы еске алады. Құран-ы Кәрімде келесі бір аяттарымыз айтады: "Фазкуруни азкурукум вашкурури ва ла такфурун." Мені еске алыңдар,
мен сендерді еске аламын, маған шүкірлік қылыңдар, маған қарсы шықпаңдар дейді. Олар тұрғанда, отырғанда, жатқанда Аллах Тағаланы еске алады. Және де аспандар менен жердің жаратылысы жөнінде пікір қылады. Және айтады, Рәбіміз, бұларды бостан босқа сен жаратқан жоқсың, сен бізді тозақ отынан асыра дейді. Біз Құран-ы Кәрімді оқығанда осы нәрсенің барлығын пікір қылсақ, біз ақылымызға, жүрегімізге азық берген боламыз. Біз тілімізбен Аллах Тағаланы зікір қылсақ, ақылымызбен, жүрегімізбенен Аллаху Субхану ва Тағаланың жаратылыстарын пікір қылсақ, және де Құдайдың берген нығматына шүкір қылсақ, сонда біз нағыз момын мұсылман боламыз. Құран-ы Кәрімде Рәміз айтады: "Афала ятадаббарунал Құран, валау кана мин инди ғайрила лавжаду фи ихтилафан касира" дейді. Олар Құранды ойланып қарамай ма? Агар бұл Құран Аллаху Субхану ва Тааладан басқа біреудің алдында келгенде көптеген қарама-қайшылықтарды көрер едің дейді. Аллаху Субхану ва Таала Құран-ы Кәрімде айтады: "Афала ятадаббарунал Құран, валау кана мин инди ғайрила лавжаду фи ихтилафан касира". Олар Құранды ойланып қарамай ма? Егер бұл Құран Аллаху Субхану ва Тааладан басқа біреуден келгенде көптеген қарама-қайшылықтарды көрер едіңдер дейді. Аллаху Субхану ва Тааланың Құран-ы Кәрімде ешбір қарама-қайшылық жоқ. Аяттардың барлығы бір-бірін қолдап-қуаттап келеді. Аллаху Субхану ва Таала Фурқан сурасында айтады: "Табаракаллази жаъала фис-самаи буруджа ва жаъала фиха сиража ва қамара мунира" дейді. Рәбіміз айтады: "Табаракаллази жаъала фис-самаи буруджа ва жаъала фиха сиража ва қамара мунира". Аспандарда жұлдыздың орындарын жаратқан Аллах Тағала ұлы болды. Онда жарық беруші шырақ және де нұрлы айды жаратты дейді. Міне Аллаху Субхану ва Тағала құдіретіменен жарық беруші күнді жаратты және де түнде айды жаратты. Уа хуаллази жаъала ал-лайла ван-нахара хилфатан лиман арада айяззаккара ау арада шукура. Аллаху Субхану ва Тағала күн менен түнді бірінен кейін бірі алма кезек қылатын қылып қойды. Аллах Тағаланы еске алатындар үшін, Аллаға шүкірлік қылатындар үшін. Міне Аллах Тағаланың құдіретіменен күндізі жаратты, Аллах Тағала түнді жаратты. Осы нәрсенің барлығын пікір қылған Аллах Тағаланың рахманның құлдары жер бетінде қалай жүретінін Рәбіміз айтып жатыр. Міне аспандағы миллиардтаған жұлдыздар, күн мен ай, бүкіл жаратылыс Аллаға бойсынады. Сол сияқты момын адам да өз еркіменен Аллах Тағалаға бойсыну керек. Кейбір жаратылыстар еріксіз бойсынады. Бұл аспандағы күн, ай, жұлдыздар, жер, бүкіл жаратылыс Аллах Тағалаға еріксіз бойсынады. Ал момын адам болса, өз еркіменен нәпсіне қарсы тұрып, шайтанға қарсы тұрып Аллаға бойсынады. Сондықтан момындардың дәрежесі Аллаху Субхану ва Тааланың алдында аспандардан да, жерден де, айдан да жоғары болады. Рәбіміз мұны Рахманның құлдарын айтып жатыр: "Ва ибаду рахмани аллазина ямшуна алал арди хауна". Рахманның құлдары жер бетінде байсалдықпенен жүреді. Яғни сабырлықпенен, салмақтықпенен жүреді. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Егер оларға бір надандар тіл қатса, олармен ұрысып тартыспастан сендерге амандық болсын дейді. Бұл момын адамның сипаты. Бір күні пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам менен Абу Бакр Сыдық екеуі тұр еді. Бір мүшрик келіп Абу Бакрды сөкті. Сонда Абу Бакр сабыр қылды. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам жымиып тұрды. Ол екінші мәрте сөкті. Абу Бакр сабыр қылды. Пайғамбар алейхиссалам жымиып тұрды. Үшінші мәрте сөккен кезде Абу Бакр Сыддықтың да сабырлығы таусылып, ол да сөге бастады. Сонда пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам ол жерден кетіп қалды. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссаламның артынан Абу Бакр Сыддық жүгіріп барып: "Я Расулулла, ай Аллах Тағаланың елшісі, анау кісі келіп мені сөккен кезде мен сабыр қылдым, сіз жымиып тұрдыңыз. Екінші мәрте сөкті, мен сабыр қылдым, сіз жымиып тұрдыңыз.
Үшінші мәрте сөккен кезде мен де сөз қайтарған едім, сіз ашуланып ол жерден кетіп қалдыңыз, деді. Сонда пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам Абу Бакр Сыдық айтты, ол кісі сені сөккен кезде періштелер оның сөзін өзіне қайтарып тұрады. Екінші мәрте сөкті, сен сабыр қылдың. Періштелер оның сөзін өзіне қайтарып тұрды. Үшінші мәрте сен де оған сөз қайтарған кезіңде періштелер кетіп қалды, орнына шайтан келді. Білгің шайтан бар жерде Мұхаммед болмайды, деді. Міне пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам бізге қандай өнеге көрсетті. Жаман адамдар сөйлесе, олармен бірге қосылып, олармен бірге ұрсып кету ол момын мұсылмандардың сипаты емес екен. Рәбіміз және айтады: "Валладина ябитуна лираббихим суджада ва қияма". Олар түндерін Рәбілеріне сәжде қылуменен, қияммен өткізеді, дейді. Міне момын адам мешітте намаз оқығандай үйінде де намаз оқуы керек. Пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам айтады: "Үйлеріңді қабырға айналдырмаңдар", дейді. Яғни үйде нәпіл намаздарды оқу өте жақсы. Әсіресе мынау тахаджуд намазын оқу бұл өте пайдалы нәрсе. Тахаджуд намазын оқу пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға уәжіп болса, момын мұсылмандарға бұл сүннәт болады. Адам баласы құптан намазын оқығаннан кейін бір ұйықтап тұрып, түннің ортасында, түннің үштен бірінде тұрып құлшылықты айтады. Осы кезде Аллаһ тағаланың рахматы жауып тұрады, момындардың дұғасы қабыл болады. Валладина якулуна раббана сриф анна. Олар және де айтады: "Рәбіміз бізден тозақ азабын аулақ қыл". Әлбетте оның азабы өте қиын, дейді. Рәбіміз тозақ азабын аулақ қыл, рас оның азабы тұрақты, дейді. Шынында ол орнының да мекенінің де жаманы. Олар мал сарып қылғанда ысырап та қылмайды, сарандық та істемейді. Осы орталықта тұрады. Яғни момын адам малды жұмсаған кезде ысырап та қылмау керек, сарандық та қылмау керек. Олар Алламен бірге басқа тәңірге жалбарынбайды, дейді. Аллаһу субханаһу ва тааала мына Құран-ы Кәрімде момындарды бірнеше сипаттарменен сипаттады. Момын адамның бойында осы сипаттар болу керек. Аллаһу субханаһу ва тааала бәрімізді Рәбіміз айтқандай, пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам көрсеткендей өмір сүруімізді Аллаһ тағала бәрімізге нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.